Sansız turkayın ırgatılıp, sıldır-sıldır sır minez sırğa qılıq, oylağanda özüngde karulas dos, jas jüregim ketedi uğat olup. Bul karulaslarından kapıda köz jazgan, Awğan soğısının ardageri aqın Baqıtbek Smaqulduñ jüregin jarıp şıkkan jır joldarı. Awğan soğısı ardagerler üçin keges askerlerinin Awğan jerin tastap şıkkan sol 1989 jıldıñ 15-ci aqpanından artıq mereke joq. Осы мереке күнін қалалық білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіподақ ұйымы ұстаз ардагерлермен бірге тойлады. Салтанатты шара Ауған соғысында опат болған боздақтар құрметіне бір минуттық үнсіздікпен еске алудан басталды. Ағалар ерлігі ұрпаққа өнеге тақырыбында өрбіген салтанатты бас қосуды ұйымдастырушылар келер жасқа тәрбиелік тағылымды мол шара дейді. Қалалық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподақ ұйымының ұжымы жылдағы дәстүр бойынша бүгінгі маңызды ерекше шараны қолға алып отырмыз. Өздеріңізге белгілі Ауған соғысы Awğan soğusuna biyıl 29 yıl tolıp otur. Soğan oray ardagerlerin basın qosıp oturmız. Bul jıldağı ürlüsümüz. Jalpı bilim salasında ardagerler sanı biyıl 15. Maydan dalasında ardagerlerden yerligin därptep körsetu bizim maksatımız. Ардагерлерді ардақтаған алқалы басқосуда қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Жарқынбек Құлбайымбетов Ауған соғысында опат болған отандастарымызды еске ала келе, бүгінде арамызда жүрген баршасына амандық тіледі. Сонымен қатар шарада қалалық Ауған соғысы ардагерлері кеңесінің төрағасы Әзімбай Қожабаев бастаған бірқатар ардагерлер Қазақстандық салалық білім және ғылым қызметкерлері кәсіптік одағының Оңтүстік Қазақстан облыстық ұйымы қоғамдық бірлестігінің кәсіподаққа еңбегі сіңген қызметкер төсбелгісімен марапатталды. Олардың ішінде Амангелді орта мектебінің ұстазы Тілес Ахай да бар. Кеңес әскері осыдан 29 жыл бұрын Ауған жерін бір жола тастап шыққан болатын. Бүгін осы іс-шара ұйымдастырып отқан кәсіподағының білім саласына әкімшілікке көп көп рахмет. Және өзімнің қарулас достарымды осындай айтулы мерекемен құттықтаймын. Дендері сау болсын. Қазір арамызда сирек бара жатыр. Сөйлемей осы жастарға патриоттық тәрбие беріп жүре берейік. Басқосуда сөз алған қалалық ішкі саясат бөлімінің басшысы Бақытжан Бөкебаев, шараны ұйымдастырған қалалық білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіподақ ұйымының басшысы Гүлжан Әсілбайқызына шаһар басшысы Тәжібек Мұсаевтың алғыс хатын табыс етті. Шара соңы балалар мен жасөспірімдер орталығы шәкірттері мен саз мектебі қызметкерлерінің концерті бағдарламаларымен жалғасты. Әбдірахман Қыдырбек, Медет Пірәлі, Тұран Түркістан.